Әскери бөлімдерде орнатылған 50 мыңнан астам бейнекамерадағы жазба қайда. Мәжіліс депутаты Нартай Сәрсенғалиев армияда жарақат алып қаза тапқан сарбаздардың мәселесін көтерді. Осылайша қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовқа депутаттық сауал жолдады. Оның дерегінше соңғы жылда Қазақстанда 270 әскери қызметкер қайтыс болған. Ал 5 айдан бері ес-түссіз жатқан Ербаян Мұхтардың жағдайы қалай деді депутат. Сарбаздардың денсаулығы мен қауіпсіздігіне ең алдымен армия басшылығы және құқық қорғау мекемелерінің басшылары жауапты екенін еске салды. Күштік құрылымдар айтып отырғандай, олардың сөзіне сүйенсек, жаңағы Ербаянды алып кетіп, ота жасаған емдеген дәрігерді тікелей айыптау болып тұр. Ендеше сол Ербаянға ота жасаған орталықты тауып, демек тергеушілер оларды да жауапқа тарту керек. Мәжіліс депутаттары әскери қызметкерлердің әлеуметтік жағдайы төмен екендігіне назар аударды. Соңғы рет олардың жалақысы 2008 жылы ғана көтерілген. Осы келер жылдың бюджетінде қорғаныс министрлігінің өзі осы бұрынғы қаржыландыру деңгейін сақтау жөнінде алысып жатырмыз. Ішкі жалпы өнімнің 1%-ына жеткізейік тым құрмағанда. Еуропа елдері өздерінің қарулы күштеріне бөлінетін қаражатты 2-3%-ға жеткізіп жатқан кезде біз сол жарты пайызбен отырамыз ба?